Президент Ақтөбеден кейін ақ күріштің астанасына аялдады. Қызылорданың да қарқыны қатты. Елордадан қалысар емес. Сырдарияның сол жағалауынан қала салып ел қондырмақ. Ондағы құрылыстың аумағы 1532 гектар жерді алат деп айтылды. Дегенмен аймақ әкімінің ақпанда берген есебін ескерсек, құрылыстың бойына толықтай қан жүгіртпей тұрған мәселе бар. Ол мұнайдың азаюы. Соңғы 2 жылда қара алтынды өндіру 3 миллион тоннаға кеміген көрінеді. Бірақ бұдан Қызылорда экономикасының кетеуі кетіп, тұрмысының кенеуі кепкені шамалы. Себебі өңір шикізатқа тәуелділіктен арылудың амалын қылған, яғни өңдеу өнеркәсіптерін дамытуға ден қойыпты. Сөйтіп бұл сектордағы өсім 4 жылда 52%-ке жеткен. Атқарылған жұмысқа сыр еліне сапарлатып барған елбасы баға берді. Президент қолға алынған істердің технологиялық және рухани жаңғыруымен астасып жатқанын атап өтті. Байқоңырдан басталған сапар жайын тілшіміз сабақтайды. Тізгін Мұхтар Ыбырайымда. Байқоңыр жаһандық ғарыш саласының діңгегі. Адамзат тарихында алғашқы зымыран осы жерден ғарышқа жол тартқан. Одан бері талай ғарыш кемелері жеті қат аспанды бағындырып келеді. Бұл кешеннің дамуы елбасының ерекше назарында. Қазіргі таңда ғарыш алаңын Қазақстан мен Ресей иық тіресе игеріп жатыр. Жұмыс үйлестіріліп, стратегиялық бағыттар айқындалды. Екі жақ 20-дан астам бірлескен бағдарламаны жүзеге асыруда. Солардың бірі Бәйтерек ғарыш зымыран кешенін құру жұмысын жеделдетуді. Бұл бірегей жоба. Оны іске асыру мерзімі 2022 жылға межеленген. Столько лет Байконур, который в Казахстане эксплуатируется на благо, так сказать, будем говорить, совместно, поскольку мы партнеры и союзники, работают на нас, а теперь еще больше. Созданием межгосударственного комиссии этой, созданием комплекса «Байтерек», создание новой ракеты, комплекса «Байтерек», пусковая установка, участие Казахстана, обучение наших людей, пуск казахстанских спутников, космонавтов казахстанских увеличиваться будут. Наша молодежь будет учиться по специальностям космическим. Таким образом, Казахстан по-настоящему становится одной из космических держав. Екі ел ынтымақтастығы Байқоңырды сақтап қана қоймай, айлақты белсенді пайдалануға жол ашты. Ресей ғарыш алаңының техникалық қамтуын қолға алса, Қазақстан инфрақұрылымды дамытуға ден қойды. Қос ғарыш державасы Байқоңырды жаңғыртып, цифрлық технологиялар енгізуде. Кешенмен қаланы қатар дамыту үшін әріптестер бірлескен кәсіпорындар құруға да ниетті. Айлақ өркендейтіп, қосымша жұмыс орындары ашылады деген сөз. Подписали. Былтыр Байқоңыр кешенінде серіктестікті одан әрі дамыту концепциясына қол қойылған болатын. Бұл ұзақ мерзімді әріптестіктің негізі. Онда ғарыш айлағы мен қаланы бірлесіп дамыту, модернизация, инвестиция тарту, кәсіпкерлік пен туризмді өркендету көзделген. Ең бастысы бірлескен ғарыш жобаларын жүзеге асыру. Маңызды міндеттердің бірі қаланың өзінде өмір сүру жағдайын жақсарту. Осы орайда Нұрсұлтан Назарбаев экологиялық қауіпсіздікке ерекше көңіл бөлуге шақырды. Ел мақтанышына айналған Байқоңырдың туристік әлеуетінде арттыру ойда бар. Создаются условия и маршруты. Мұнда туристік бағыттар жасау мүмкіндіктері қаралуда. Себебі біз Қазақстан мен Ресейдің туристік компаниялар арасында байқау жариялап, туризмді дамытуға ден қойдық. Бұл біздің бірлескен жобаларды дәріптеудің бір мүмкіндігі. Қаланың болашағы зор. Алдағы уақыт Байқоңырды моноқала емес, көпсалалы ірі шаһар ретінде дамыту жоспарда. Қандай өзгерістер күтіп тұрғанын макеттен ақ көрініп тұр. Онда өнеркәсіп, шағын және орта бизнесті дамытуға күш салынбақ. Ең басым жа халықтың сенім пайда болды. Мына қазір жасап атқан жұмыстарға болашаққа сенім болды. Көріп отыр қазір, көше асфальтталып жатыр. Үйлер бес үйден уже жобалап биыл құдай қаласа бастаймыз. Газды осы жылу маусымына біздің алғанда 6 мектеппен бір балабақша газ беріледі. Газ келіп тұр қалаға. Мұнда елеулі өзгерістер облыс орталығында күтіп тұр. Қызылордада тұрғын үй құрылысының көш ілгері. Соңғы 4 жылда 12 шағын аудан бой көтерді. Енді қаланың сол жағалауы жасақталып жатыр. Сырдарияны асып өтетін көпір салынып, арғы бетте жұмыс қызу.
Осыдан бірнеше жыл бұрын Сырдарияның сол жағалауында су жаңа шахар пайда болады дегенге көпшілік күмәнмен қараған еді. Қазір мұнда құрылыс қарқыны күшейіп, қала қанат жайып келеді. Жақын болашақта осы аумақта ондаған тұрғын үйлер, университет, рухани жаңғыру орталығы мен түрлі әлеуметтік нысандар бой көтереді. Ғимараттардың алғашқы легі биылғы жылдың соңына қарай берілмек. Сол жағалауға 1,5 гектар жер бөлінген. Бірінші кезеңде оның 500 гектары игерілмек. 11 тұрғын үй ауданы, индустриялық аумақ, 3 саябақ тұрғызылады. Президент белсенді жүргізіліп жатқан құрылыс жұмыстарымен жеке танысты. 18 үйдің іргетасы қаланды. Мына жерде бар, мына жерде. 18 үй. Мына осы тұрған, мынауларымыз үйлеріміз, біздің тұрған осы тұрғанымыз. Мынау тұрғанымыз қазір мост, мына өзіміз осы жерде тұрмыз. Мынау қазір біздің үйлеріміз. Енді бұрада сосын жеке меншік әріптестік негізде 320 орындық балабақшаның құрылысы басталды. Ауқымды құрылыс келешектің қамы үшін. Қазір Қызылордада 280 мың халық тұрса, 10 жылда олардың саны 350-ге жетеді деген болжам бар. 2023 жылға жоспарланып отырғанымыз 500 гектарға 51 мың халық жоспарланып отыр. Сол 100-ге асқан кезде 1532 гектарға 155 мың халықтай жоспарланып отырмыз. Бастысы құрылысқа жұмсалатын қыруар қаржының бір бөлігін жергілікті кәсіпкерлердің өздері көтеріп отыр. Туған жерге тағзым ету деген осы. Өзінің кімді қалың тамылған жерге қолынан келгенше көмек жасады. Барлық елдерге мен ұран тастадым, Қазақстан бойынша беру жатыр. Елге көмек түскен жол болады ол. Құдайдың алдында да, елдің алдында да шапағаты тиетін мәселе, рахмет сіздерге. Біз өте қуаныштымыз, сіздің осы біздің салып жатқан құрылысқа келіп бастамамызға, біздің тілегіміз осы бастамамызға сіз өз батаңызды беріп кетсеңіз дейміз. Сол үшін келдік. Мынау Астана сияқты оң жағалау, сол жағалау болатын орындар ғой. Қалада заманауи кәсіпорындар саны артып келеді. Солардың бірі шыны зауыты. Бұл Орталық Азиядағы бірегей өндіріс. Жылына 197 мың тонна өнім шығарады. Тауар ішкі нарықпен қатар Ресей, Өзбекстан және Түркияға тасымалданбақ. Барлығы Қызылорда облысында 17 индустриялық жоба іске қосылған. Сөйтіп 6500 адамға жұмыс берілді. Қанша мамандар пайда болады? Жаңа жұмыс орны пайда болады. Басқаша жалақы болады. Мамандар шыны деген бүгін үй құрылысы, шыны деген электр энергия, шыны деген жаңа технология, барлығы шыны да. Күрешен шыны деп, әйнек деп қарауға болмайды. Индустрияның ең нағыз алдыңғы қатарлы өндірісі болып саналады. Шыны зауыты келер жылдың шілде айында алғашқы өнімді шығаруды жоспарлап отыр. Сөйтіп, өңір экономикасын алғаш жетелейтін іргелі кәсіпорынға айналмақ. Кейін ұялы телефондар мен планшеттерге арналған өте жұқа шыны заттарын шығаратын екінші желі ашу жоспарда. Соңғы кезде Қызылорда облысы дүниежүзіндегі ең белгілі қалалардың біреуі болады. Өйткені ондай зауыт дүниежүзінде бір екі-ақ жерде бар. Біреуі Қытайда, біреуі Японияда. Ең маңызды сатып алушыларымыз сондағы болатын Apple, Samsung, LG деген дүниежүзіне белгілі компаниялар бізге келіп осы жерден тауарымызды алады деп ойлап отырмыз. Осыдан 4 жыл бұрын аймақта шағын орта кәсіпкерліктің үлесі 4% болса, биыл бұл меже 15%-ға жуықтаған. Яғни бизнеске бел буған азаматтарды мемлекет тарапынан қолдау шаралары жемісін беруде. Қызылордаға енді қандай жақсылық жасау керек. Темір жол өтеді, автокөлік жол, автобан, көпір арқылы болған газ бар. Темір жол бар. Барлық жағдай бар. Сондықтан жағдай жаман болмас деп ойлаймын. Енді мына жерде мына завод бар, Шалқия комбинаты бар, молибден комбинаты бар. Солардың барлығы облыстың экономикасының ауқымын көтерген кезде халықтың жағдайы да жақсы болады. Солай ғой. Сыр өңірінде тағы бірнеше ірі кәсіпорынның құрылысы жүріп жатыр. Тұз зауыты мен агроөнеркәсіптік кешен бойынша ауқымды жобалар бар. Айтпақшы, өңір кәсіпкерлері Иран күрішін де экспортқа шығара бастады. Бұл елдің жылдық импорты 3 миллион тонна. Соның бір бөлігін Сыр елі экспорттауға дайын. Осы соңғы 4 жылда біз рекордтық өнімге қол жеткіздік. Нәтижесінде экспортқа шығарып жатырмыз қазір. Қанша биылғы орташа? Орташа өнім қазір 56-60-тан келіп жатыр. Менің шаруашылығым бойынша 70-тен алып жатырмын, 2 жыл болды.
Елбасы Сыр өңірінде жүзеге асып жатқан инновациялық жобалар көрмесінде аралады. Облыста ауыз толтырып айтар жетістік баршылық. Өнеркәсіп өндірісінің ауқымы өсті. Негізгі капиталға салынған инвестиция 110 миллиард теңгеден асты. Реализация инвестиционных проектов позволила нам поддерживать высокий темп роста обрабатывающей промышленности. За 4 года объем производства обрабатывающей промышленности вырос 2,3 раза. А доля обрабатывающей промышленности выросла в общем объеме промышленности 4 раза. Елбасы Сыр өңірінің жастарымен де кездесті. Арай спорттық сауықтыру кешенінде Нұрсұлтан Назарбаевты қызылордалық талантты дарынды өрендер ыстық ықыласпен қарсы алды. Жастар мемлекет басшысына түрлі салаларда жеткен жетістіктерін баяндады. Жас өрендердің қатарында оқуда озат болған 12 Нұрсұлтан есімді оқушы бар. Құрметті Нұрсұлтан ата, мен жақсы елден Нұрсұлтан 2-ші сыныпта оқимын. Мен болашақта сіз сияқты президент немесе космонавт болғым келеді. Өйткені президенттің өзінің самолеті бар. Ал мен әжемді, бірге оқитын достарымды және көрші балаларды самолетпен қатартқым келеді. Әсіресе сіз салған астананы көргім келеді. Өйткені бәрі солғаланмақтай. Нұрсұлтан ата, Сыр еліне қош келдіңіз. Барғың келе ме? Өтпен шақырам. Жақсы, мен ем достым. Атанасына бірде барлығына. Жақсы. Орындаймыз Нұрсан әбішіне. Келесің алып барамыз. Президент мені тұрмын. Космодром ана жерде. Барлығы бар сенде. Кім болам десең өзің білесің. Бақытты бол. Сыр өңірінің жастары салауатты өмір салтына ерекше көңіл бөледі. Мұнда спортпен шұғылдануға барлық мүмкіндік бар. Президент спорттық сауықтыру орталығын аралап, жас спортшылардың жағдайын көрді. Неважно, чемпионы будет или нет, здоровье будет. Занимайтесь обязательно. Когда хоть одна мускулатура нагружается, вся мускулатура человека нагружается и дает человеку здоровье. Здоровый образ жизни. 90% здоровья зависит от человека. Медицина только 10%. Счастье тоже. 90% счастья – это здоровье. Несчастный миллиардер, который больной, несчастный король – тоже больной. Здоровье. Берегите здоровье снова. Желаю вам успеха. Ал бұл Қорқыт-ата мемориалдық кешені Қармақшы ауданында орналасқан. Ұлы ойшыл түркі дүниесінің абызын арнайы сонау 1980 жылы тұрғызылды. Үш жыл бұрын бұл ескерткіш толықтай жаңарды. Кешенде төрт құбылаға қарап тұрған төрт қобыздың стелласы орнатылған. Әрқайсының биіктігі 8 метр. Бір қызығы, жел соққанда мұнда қобыздың әуенін естуге болады. Қаладан қашықтау болғанмен адамдар ағылып жатады мұнда. Жыл басынан бері 10 мың адам келіп кеткен. Дені экспоны тамашалауға келген шетелдік турист. Сөйтіп кешен отандық туризмді ілгерілетуге серпін берді. Это древо жизни. Мынау века. 7-ші ғасырдан қазіргі күнге дейін. Сосын Қорқыт деген өлімнен қашып жүр. Қорқыттың көрі. Мәңгілік өмірді ама арманды. Сондықтан сіздің мәңгілік ел идеяңыздың бір тамыры осы жерде жатыр. Мұнда Қорқыт мұраларын жинайтын музей де бар. Кешен қорында 2000-ға тарта құнды жәдігер сақтаулы. Бір сыпырасы археологиялық қазба жұмыстары кезінде табылған. Енді біздегі келешек ұрпақ осы рухани жаңғыру жолында әрі қарай дамытып, санасын оятып, біз өз тарихымызды жетік меңгеріп білу мақсатымыз алдымызда тұр. Сайып келгенде мемлекеттік бағдарламалар мен өңірде атқарылып жатқан жұмыстың барлығы қарапайым халық үшін. Елдің әл-ауқатын арттыру бірінші орында. Ал оң өзгерістерді жергілікті жұртшылық жоғары бағалайды, мақтан тұтады. Жақсы ғимараттар салынып жатыр, жақсы биік-биік үйлер, этажерлер. Көшенің тазалығы гүлденіп жатыр, неше түрлі жаңа мәдени ескерткіштер қойылып жатыр. Бұрынғы уақытта Қызылордадан кетем деушілер көп болса, бүгінгі күні керісінше 2-3 жыл бұрын біреу айтса, біз сенбес едік. Халықтың да жағдайы жақсарып кеткенін көруге болады. Қаламыз мақтан тұтамыз. Балдарымыздың болашағы үшін осы Қызылордада тұруымызға, балабақшаға, кез келген балабақшаға барсаң орын бар. Осылайша Сыр елі дамудың даңғылына түсті. Өңір өркендеуі 3-ші модернизациямен астасып, рухани жаңғырумен біте қайнасып жатыр.
Мұхтар Ибраим, Жұмағали Біргебаев, Дулат Ентебек, жеті күн, Қызылорда облысы, президент Телерадио кешенінің көмегімен.